Облыс орталығы Қонаев қысқы жылыту маусымына толықтай дайын. Жылыту орталығындағылар осылай деп отыр. Олардың айтуынша жаз бойы екі қазандық ағымдағы жөндеуден өткен, әрі су жылытуға арналған тағы бір қазандыққа қайта жаңғырту жұмыстары жасалды. Қонаевтағы жылыту орталығында жұмыс істеу мүмкіндігі бар жалпы 10 қазандық тұр. Оның 4-теуі ыстық суға арналса, қалған 6-тауы жылыту жүйесіне бағытталған. Қазір мұнда су ұстататын бір қазандық жұмыс істейді. 3-теуі резервте, тағы бір бу қазандығы жөндеуден өтіп жатыр. Қазіргі таңда 98% дайынбыз. Оның 2% бірінші 3 заявка бар еді. Бірінші турболизатор, екіншісі горелка, үшінші дымасос. Құдай берсе, осы айдың аяғы бәрі келіп, уже орнатылады. Биылдыққа 2 километрдей межквартальный турбаларды ауыстырдық. Қазіргі таңда біздің паровой котел дейміз, солар келіп жатыр. Облыс орталығында орталық жылу жүйесіне қосылған 300-ден аса көпқабатты тұрғын үй бар. Қазір қалада тағы 12 тұрғын үй кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Ал 12 тамыздан бастап құбыр жүйесін толық тексеруден өткізу үшін ыстық су беру тоқтатылған. Десе де жергілікті тұрғындар бұған түсіністікпен қарағандарын айтады. Енді онда не болды ғой, ана басеркеден не газды нетті ғой. Сол үшін предупреждение болды, бойлердарды қостық. Енді ондай жұмыстар болады ғой жаздың күні. Қыстың күні жылу жақсы. Ыстық су без перерывна постоянно жақсы. Маған ұнайды. Көңіліңіз толады? Иә, көңілім толады. Мен тұратын үй жылы, қалғандарымен. Әртүрлі, әр микрорайондық әртүрлі ғой. Мен үште тұрам, 3-24-гіда. Біздікі жылы. Көңіліңіз толады да? Иә. Нөмірі 2-ші, 4-ші және 5-ші шағын ауданның жылу құбырын ауыстырып бермек болған мердігер компания өз міндеттемесін дұрыс орындамады. Сөйтіп бүгінде оның ісін сот қарап жатыр. Десе де көп кешеуілдемей конкурс қайта ойнатылып, жаңа мердігер іске кіріскен. Протяженность объекта 3300 метров. Біз 3 шақырымнан астам жылу жүйесін ауыстырдық, қазір абаттандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Кестеден кешігу жоқ, 15 қазанда нысан пайдалануға беріледі. Айта кетсек, облысымыздағы көпқабатты тұрғын үйлердің 65%-ы орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Жуырда Еңбекші Қазақ ауданында тағы 5 блокты модульді қазандық пайдалануға беріліп, 1000-нан аса отбасына жылу беріп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы.